Қайрат аға, сіз қазіргі уақытта тойларға шығасыз ба? Және гонорарыңыз қанша? Бәрекелді. Қазір тойға шығып жүрсің ба? Гонорарың неше? Тікелей эфирде айтсаң кәдімде, деп қалды. Онда тұрған шеге жоқ, сұрақ қойылды. Дай қой. Шын ба? Шын, мен қайрат. Мысалы Қызылорданың тойы. Жоқ, қазір қанат тыңдайық. Қанат үзетпейді дегенің мен ол жерде. Бәрі өзінің жеріне тартады. Жоқ, мен Қызылордада ешкім шақырмайды мені. Мен Павлодарда қанатым той жүргізгенін көрдім ғой. Павлодарда ешкім түсінбейді. Күнің орыстардың ортасына кіріп кеттік. Добрый вечер мен бастап болды ғой, содан кейін сөйлеген жоқпын ғой. Жоқ, Шымкентке көп барып тұрамын, бірақ сол кезде мен енді қанша біраз бардым. Көбінде Шымкентте күшті күшті тойларда қайрат жүреді, кәдімгідей қайратты күтеді, шапалағын ұрады. Қайрекең Шымкенттегі ауылы. Былайша айтқанда 4 жыл ол мүлдем өлең айтпады деген ол өтірік. Ол өтірік. 4 жылдың ішінде біз қанша рет көрдік Қайрекеңді? Қанша тойда көрдік деген ба? Сен байып кетіпсің ғой, қойсайшы. Қайрат, нақты сұрақ қойылды көрерменнен. Нақты сұрақ. Мен айтарым, иә. Бұл енді Шымкент, Шымкенттің тойларын енді бәріңіз білесіздер ғой. Халықтан кәдімгідей зың-зың. Тойханалар зың-зың деп па? Халықтан тойғана көп негізі сөздің ашығы ше. Сұрақ, жауап. Иә, сондықтан айтқым келмей отыр десең. Жоқ, гонорарда емес. Тойға барасың ба? Мен тойға барамын, дұрыс па? Тойға барасың, жақсы. Барамын. Өйткені менің өзім жерім. Минимум қанша? Мен ол жағын айтпаймын. Жақсы, келістік. Сұрағыңызға жауап беремін өзіңе. Өзіңе жеке айтады, жақсы ма? Эфирден кейін көрермен қойсын онда сұрақты. Эфирде. Мен телефон жазып аласың ба? Үйленейін деп отырсың ба деп. Иә. Жаңа елін айтып жатыр ғой, біз еркін отырайық деп едік, неге түсіріп жатыр біреулерді. Шынында да мынау аппақ көйлекке бір күйе жақсаң тез не жұғып қалады. Мысалы өнер адамдарда бір кіршіксіз сондай нелер ғой, мысалы таяқ сондай. Сосын халықта қазір енді кейбір енді халықтың ішінде де солардың бірі кішкентай жерде бір кіріз десем деген не көп сияқты мен эфирде. Жаңағыдай мынау неде сотка дегенде бәле болған қазір. Шынында да біз өзіміз сол әншілердің бір жаман жағын көріп қалсақ біз де ауырамыз, мысалы ауырып қаламыз. Соны бір жерде көрсетіп қалса, бір жерден сол бір ыңғайсыз, ол өзіміздің қазақтың өзіне өзі жаңа неткені ғой енді бұл. Адам болғаны кемшілік іздегені. Иә. Кемшілік іздегені. Кемшілігін соны жұртқа жария қылып болу керек емес сияқты меніңше.